Астана уақыты бойынша сағат 11:00, біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей, қайырлы күн. Еліміздегі әскери саланың әлеуеті мен әлеуметтік жағдайы қандай? Қарулы күштердің қауқары көңіл көншітеме, әскери білім беру мен ғылымды өркендете отырып, отаншыл рухта тәрбие беру жағы қалай? Мәні зор осындай мәселелер бүгін мәжілісте қаралып жатыр. Тақырыпты тамырынан таратқан қорғаныс министрі Сәкен Жасұзақов салада атқарылған жұмыс барысы жайлы байыпты баяндама жасады. Дәл қазір парламент қабырғасынан әріптесім Әсел Тұмашқызы бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Әсел, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы күн, Жанар. Әскери білім беру жүйесін жетілдіру еліміздің қарулы күштеріндегі негізгі бағыттардың бірі. Соңғы жылдары әскери білім беру саласында өзгерістер пайда болды. Қазіргі таңда әскери кафедраларда жаңа ережелер және білім берудің жаңа жүйесін, бірыңғай жүйесін құру көзделіп отыр. Әскерилерге жоғарғы білім беру мақсатында Ұлттық қорғаныс университетінде магистратура, докторантура бойынша мамандар даярланады. Ал әскери институт қабырғасында бакалавр мамандығы бойынша білім береді. Соңғы жылдары жоғарғы оқу орындарының қабырғасында тағы да 30 әскери кафедрада запастағы офицерлерді дайындау жүргізіліп отыр. Жалпы статистикаға сүйенсек, жыл сайын елімізде 3000-ға жуық әскери маман қайта даярлау мен біліктілігін арттыру курсынан өтеді. 2014 жылы әскери мамандықты таңдайтын талапкерлер ұлттық бірыңғай тестілеуден 60 балл жинаса, өткен жылы көрсеткіш 95 ұпайға жетті. Дәл қазір менің жанымда мәжіліс депутаты генерал-лейтенант Абай Тасболатов Мұрзатыр. Қайырлы күн. Жалпы әскери білім беру жүйесіне сіздің берер бағаңыз қандай? Енді мына қарулы күштеріміз мықты деңгейі биік болу үшін оған біріншіден ішінде де мынау білім беру жолы сапасы биік болу керек, әскери ғылыми дамыту керек. Соған байланысты міне бүгінгі күні қарулы күштерінің қорғаныс министрі Сәкен Әділханұлы Жасұзақов баяндама жасап, осы парламентте өте сондай қызықты жағдайларға тоқтап, біз өте қанағаттандық. Мына екіншіден былай айтайық, енді ішінде де қазіргі күні мына кадрларды дайындау, әскери кадрларды дайындау енді жүйеге асырылды. Ол енді елбасымыздың арқасында. Бұрын кездерде өздеріңіз білесіздер, әлгі Алматинский высшее общевойсковое командное училище, командное училище біреу ақ болды. Сонымен енді қазіргі уақытта ішінде де жүйе. Қайсысын алсақ та? Басынан алсақ та мынау Ұлттық қорғаныс университеті бар. Әгінде өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, енді онда ол жерде енді жаңғыз жоғары оқу білім бермей, оның ішінде мынау докторантура дейміз, аспирантура дейміз, соның бәрі сол жерде дайындалып, бүгінгі күні 70-тей бізде ғылыми зерттеп жүрген, соны бітірген біздің офицерлеріміз бар. Енді басқа енді командалық институттар бар, оны білесіздер, ЗАУ қорғаныс институты ол біздің Ақтөбеде, Алматыда мынау институт, құрлық институты, бұрынғы Алматинский командный училищемен басқарған. Енді олар бакалаврларды дайындайды. Одан кейін мынау радиоэлектроники и байланыс дейміз Алматыдағы. Кадет корпусы бар, жас ұлан мектептері бар. Енді жүйе өте жақсы болып жатыр. Енді екіншіден, былай үшіншіден айтқанда, мына әсіресе мына әскери ғылыми дамыту жағынан, ол жағынан алсақ, мынау қазір мына қару жарақ, әскери техника жағы болсын, мынау робототехника болсын, мынау әуе ұшқыш беспилотный летательный аппараты дейміз, мына қарулы күштеріне керек. Сол мынау әскери ғылыми академиямен бірге мына сол ғалымдарменен, әскери ғалымдарменен сол зерттеп жатыр. Қазіргі күнде зерттеп жатырмыз, көп жұмыстар әлі алдымызда. Енді қуанамыз шынында да, бұл енді жүйе ретінде қалыптасқан жағдайда. Екіншіден, төртіншіден айтайық дегеніміз, мына әскери патриоттық тәрбие. Әскери патриоттық тәрбие ол да бұрын кездерде болды ма, болмаған? Қазіргі уақытта ол да жүйе. Бүгінгі күні 2000-нан артық
әскери сынып бар, сондай клубтар бар. Оның ауданда, облыста, содан кейін мына республика төңірегінде, мына Айбын деген, ақыры содан кейін мына неде Спасск полигонында қорытынды жасап, сол жерде оқу-жаттығу өтеді. Ол да енді тамаша. 4 миллион балапандардан, балалардан, жасөспірімнің арасынан, сонда 500 000 бүгінгі күні сол әскери патриоттық тәрбиеден өтеді. Енді о жағынан енді біз енді депутат ретінде әлде жұмыстар көп, өзгерістерді кіргіземіз бе? Сондай-сондай бүгінгі күні міне осы баяндамадан кейін қорғаныс министрінің бізде енді ұсыныс болады. Ол ұсыныс жаңыз өзімізге емес, ұсыныс мемлекеттік мекемелеріне, олар не істейді, оларға қандай көмек көрсетеді, сондай жұмыстар әлі көп. Енді сізге соңғы сұрақ, жалпы өзіңіз әскери маман ретінде айтып өтсеңіз, қазіргі таңда осы білім беру жүйесіне нақты қандай өзгерістер енгізу керек, қысқаша жауап берсеңіз. Дұрыс, мына қазір енді өзгерістер, мына білім туралы өзгерістер бізге заң келіп жатыр, заң жобасы. Соған ең басты мәселе сол әлгі материалдық жағдай. Оған ақша керек, оған қаражат керек. Және деңгейін көтеру керек. Самосаясын дейміз ғой, мына вуздардың өзіміздің. Оларға өздері жеке басқару, өздері солай болу керек. Сосын мына бакалавриат, мына тағы да былай келесең магистратура, сол барлық докторантура, солың барлығы бір жүйе болып, бір системаға келу керек. Әйтпесе олсыз қиын. Рахмет көп-көп, Абай Мырза. Жалпы айта өтейін, қазіргі таңда елімізде әскери ғылымды дамыту мәселесіне ден қойып отыр. Қорғаныс министрлігіне қарасты ғылыми тәжірибелік база бар. Оның қабырғасында 7 зертхана жұмыс жасайды. Сондай ақ оқытушылық құрамның біліктілігін арттыру жайы да қарастырылып отыр. Мәселен, 61 докторант білімін жетілдіруде. Сондай ақ мамандардың біліктілігін арттыру мақсатында алдағы уақытта Назарбаев университетімен ынтымақтастық орнатуда көзделіп отыр. Жанар, әзірге қолда бар ақпар осы, сөз кезегі өзіңізде. Кесеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Әсел Тумаш қызы болатын. Жалғастырайық, қаржы министрлігі салықтық әкімшілендіру жүйесін жетілдіруге мүдделі. Отандық салық саласын жаңғыртуға бағытталған жобаның аралық нәтижелері қандай? Алда атқарылар міндеті көп сала жөнінде мемлекеттік кірістер комитетінің өкілдері бүгін баяндама жасайды. Орталық коммуникациялар қызметі алаңында өтетін арнайы баспасөз жиынында комитет төрағасы орынбасарының міндетін атқарушы Мәди Такеев бұқаралық ақпарат құралдарының сауалдарына жауап береді. Ол туралы алдағы жаңалықтарда білесіздер. Елдің өзінде елімізде мыңға жуық өрт оқиғасы тіркелді. Апаттың алдын алудың жолдары бар ма? Бар болса қандай? Үкіметтегі брифингте осы мәселе жөнінде Ішкі істер министрлігі төтенше жағдайлар комитетінің төрағасы генерал-майор Владимир Беккер сөз алады. Қазір елде өрт сөндіру бөлімдерінің техникалық дайындығы пысықталып жатқаны белгілі. Сондай ақ сауда және ойын сауық орталықтарында түрлі жаттығулар өтіп, сақтық шаралары қолға алынды. Комитет төрағасы осы жылдың алғашқы 90-ын қорытындылайды. Батыс Қазақстан облысында газдандыру жұмыстары қарқынды жүзеге асып келеді. Егер 10 жыл бұрын өңір халқының 68% ғана көгілдір отын тұтынса, бүгінде 94% табиғи газ пайдаланады. 153 елді мекенге құбыр тартылды, оған 25 миллиард теңге жұмсалды. Тілші материалы. Жайық жұртшылығын көгілдір отынмен қамту ісі 2010 жылы қарқын алды. Сол жылы Қарашығанақ Ақсай Орал магистралды құбыры салынған еді. Нәтижесінде бұрын мүлде газ бармаған Сырым Қаратөбе аудандарына көгілдір отын жетті. Бүгінде Сырым аудандағы 23 елді мекен толықтай газдандырылған. Туғанас солардың бірі. Ауылға газ былтыр келіпті. Бұрын отын тасыдық, от жақтық. Қазір енді жақсы, Құдайға шүкір, әйтеуір газ келгесін. Қазір отын шығару жоқ, тезек тасу, тезек отын жинау жоқ. Ауыл аналары отпен кіріп күлмен шығудың қиындығынан құтылса, әлеуметтік нысан басшылары жылыту шығындары азайғанына қуанышты. Мәселен, ауылдағы аумағы 6000 шаршы метрлік білім ордасын жылытуға бұрын 120 тонна мазут кеткен екен. Қысқы уақытта бізге қиын болды, салқындау болды. Температуралық режимді біз сақтамадық. Енді қазіргі уақытта өте жылы, көгілдір отынмен үнемдеу өте көп. 10 есе аз жұмсап отырмыз ол қаржыны. Алыс ауылдарға табиғи газ жетуі тұрғындардың жайлы тұрмыс іздеп қалаға қоныс аударуын азайтты. Әрі кәсіпкерлікті дамытуға септігін тигізді. Мәселен, жымпитылық Бейбіт Тахамбетов бүгінде 2 жыл жайға көгөніс егіп, жұмыс орындарын ашып, ауылдастарын арзан өніммен қамтып отыр. Егіп отырмыз. Огурцы, помидор,
зелендер. Основные кысы шығад, е. Утсетін жерімізді сауылынышы, магазиндер. Остан 10 жыл бұрын облыс халқының 68% табиғи газбен қамтылса, бүгінде бұл көрсеткіш 94% құрайды. Осы жылдары газдандыруға 25 миллиард теңге бөлініп, 153 елді мекенге газ құбыры тартылған. Биылда 23 ауылға көгілдір отын жеткізу жоспарланған. Сосын Қасталовка ауданы бойынша 13 елді мекенді газдандыруға тиісті қаражат бөлінді. Зелен ауданы бойынша тағы бір жобаға облыстық бюджеттен қаражат бөлінді. Бұл жобалар жүзеге асқаннан кейін біздер газбен қамтылу үлесін 96%-ға жеткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар келер жылы Теректі ауданына 19 елді мекенге газ тарту көзделген. Бүгінде тиісті бюджеттік өтінім энергетика министрлігіне жолданды. Облысты газдандыру жұмыстары 2020 жылы толық аяқталмақ. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Қайдарұлы, Руслан Ғазизов, хабар 24. Венгриядағы парламент сайлауында қазіргі премьер-министр Виктор Орбан жетекшілік ететін Фидес партиясы алда келеді. Бюллетендердің 93%-ын санау нәтижесі бойынша биліктегі коалиция парламентіндегі 199 орынның 133-іне, яғни 3-тен 2-сіне игілік еткен. Елдің ұлттық сайлау комитетінің мәліметтеріне қарағанда екінші орында Йобик партиясы келеді. Бұл партия парламенттегі 26-шы орынға игілік еткен, ал социалистер 3-ші, демократиялық коалиция 4-ші орынға тұрақтады. Атегізек Виктор Орбан босқындарға қарсы қатаң саясат ұстануының арқасында жергілікті халыққа жақты. Үкіметті басқарған 3 жыл ішінде мигранттар нөпірін тоқтату мақсатында елдің Сербия мен Хорватия мен шекарасына қоршау салдырды. Сондай-ақ саясаткер мемлекеттің Еуроодақпен бірлесуіне қарсы. Ең алдымен бізге сенім артып, дауыс бергендерді құттықтағым келеді. Белсенділік танытып, өз таңдауларыңызды жасағандарыңызға алғыс айтамын. Бұл ортақ жеңіс, және оның маңызы өте зор. Венгрияны одан әрі дамытуға мүмкіндік алдық. Ресми Пхеньян Корея түбегін ядролық қарусыздандыру мәселесінде Вашингтонмен келіссөздер жүргізуге дайын. Бұл туралы АқШ мемлекеттік департаментіне сілтеме жасап, Wall Street Journal басылымы хабарлады. Дегенмен әзірге Ким Чин Иннің мұндай мәлімдемені қайда және қашан жариялаған туралы нақты ақпарат жоқ. Еске сала кетсек, наурыз айында Солтүстік Корея президенті Ақ үй басшысымен келіссөз жүргізуге ниетті екенін айтқан болатын. Көп ұзамай Дональд Трамп та бұл ұсынысты қабылдап, кездесуге келісім берді. Америкалық басылымдардың хабарлауынша, қос тарап өкілдері президенттердің кездесуіне дайындықты құпия түрде жүргізіп жатыр. Нигерия әскері Боко Харам лаңкестерінің тұтқынынан 149 адамды азат етті. Олардың 54-і әйел, 95-і бала. Барлығына медициналық көмек көрсетілді. Сондай-ақ тұтқындарды азат ету операциясы кезінде әскерилер 3 содырды мерт қылды. 5-еуін қолға түсірді. Жалпы Боко Харам лаңкестері жергілікті халыққа жиі шабуылдайды. Ақпан айында олар Йоба штатындағы мектептен 100 қыз баланы ұрлап әкеткен еді. Дегенмен билік оларды азат еткені туралы ақпарат таратты. Содырлар Нигер ғана емес, Нигер, Камерун, Чад елдерінің тұрғындарында жиі шабуылдайды. Құқық қорғаушы ұйымдарының мәліметтеріне қарағанда, соңғы 8 жылда лаңкестердің қолынан 20 мың адам мерт болды. Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінде 2 бірдей отырыс өтеді. Алғашқы тақырып Сирияның Дума қаласындағы жағдайға байланысты. Ал екіншісі әлемнің тыныштығы мен қауіпсіздігіне төнген қауіп деп аталады. Бірінші мәселеге 9 мемлекет бастамашы болды. Олардың үшеуі қауіпсіздік кеңесінің тұрақты өкілі Ұлыбритания, Франция, ақ елдері. Шұғыл жиынның шақырылуына Дума қаласында тұрғындарға қарсы химиялық қару қолданылды деген дерек себеп болды. Мәліметтерге қарағанда шабуылдан 40-қа жуық адам қаза тапты. Аймақтағы бүлікшілер химиялық қаруды билік армиясы қолдан деп отыр. Алайда ресми Дамас көзіне тағылған айыптарды жоққа шығарып, бұл ДЖШ ислам содырларының кезекті жалас екен мәлімдеді. Осы әрекет арқылы лаңкестер билік әскерінің шабуылын тежеуді ойлайды. Өйткені Сирия армиясы Дума қаласы маңында радикалдарға қарсы операция жүргізіп жатыр. Ал екінші жиынның өтуіне ресей тарабы бастамашы болды.
Германия полициясы Берлиндегі марафон кезінде елді дүрліктірмек болғандардың әрекетін террорлық акт деп таныды. Сонда іске қатысты болуы мүмкін деген күдікпен 6 адамды тұтқындады. Белгілі болғаны, қамауға алынғандар 2 жыл бұрын Берлиндегі рождестволық жәрменкеде жүк көлігімен адамдарды қаққан Анис Амридің таныстары. Басты күдіктінің жасы 20-да. Оны түнту кезінде болған 2 пышақ табылды. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, террорлық шабу жасау арқылы олар Анис Амридің кегін қайтармақ болған. Бірақ харам ойлары іске аспады. Өйткені құқық қорғаушылар оларды бұған дейін де бақылауда ұстаған. Айта кетейік, Берлинде жыл сайын өтетін марафонға әлемнің әр түкпірінен 30 мыңға жуық желаяқ қатысады. Полиция Берлин хам хойте 6 фестнамын дуйгефюрд. 6 күдікті тұтқындалды. Жастар 18-21 аралығында мемлекетке қарсы ауыр қылмыс ұйымдастырды деген күдікпен қамауға алынды. Тінту кезінде телефон, компьютерлері тәркіленді. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Елдегі жаңалықтармен жалғастырайық. Маңғыстау облысындағы Ақшұқыр ауылының азаматы сыйға тартқан спорт кешені ауыл балаларының биік белестерді бағындыруына жол ашты. Үш ай бұрын ашылған кешенде 300 өрен қазақ күресі, дзюдо және бокспен кәсіби түрде шұғылданып, алды халықаралық жарыстарда жүлдегер атанды. Алтыншы сынып оқушысы Берді Сүлейменов Рио олимпиадасының күміс жүлдегері Елдос Сметов ағасында ел мақтанышы болғысы келеді. Мақсатына жету үшін ол күнде тер төгіп боз кілемде белдесіп жүр. 12 жасар жас палуан жақында Астанада өткен республикалық турнирден жүлдемен оралды. Аптасына 5 күн қатарына келіп жаттығамын. Оның өз уақыты бар. Мен осыған дейін көптеген жерлерге бардым. Соның арқасында көптеген жетістіктерге жетіп жатырмын. Республикалық турнирлер және де шетелдегі турнирлерге қатысып жатырмын. Ауылдан шыққан азамат Айтқали Тұрмағанбетов салып берген спорт кешенінде 5 пен 17 жас аралығындағы 300-дей бала тегін жаттығуда. Қазір мұнда қазақша күрес, дзюдо мен кикбокс үйірмелері жұмыс істеп тұр. Алдағы жаздан бастап грек-рим күресі, еркін күрес, каратэ мен баскетбол секциялары ашылады. 600 шаршы метр талап жатқан кешен заман талабына сай жабдықталған. Мұнда аудандық қана емес, облыстық деңгейдегі жарыстар өткізіле бастады. Бұрын кезде спорт кешен дейді, мынандай спорт кешен жоқ. Әр баланы көшеден айтамыз, көшеден іздеп келеміз. Әр мектепке барып жасаймыз. Мектептің спорт залын сұрап аламыз. Осы спорт кешені ашылғалы, мына облыстық республикаға жолдама алып, республикаға барып келіп жатыр. 2002 жылғы балдарымыз бар. 4 баламыз дзюдо күресіне, қазақша күресте күміс орындады. Енді кандидат дейді ғой. Озық үлгідегі құралдармен жабдықталған медициналық орталықта рухани жаңғыру бағдарламасының жемісі. Қаңтар айында ашылған нысан қаладағы емханалардан еш кем емес. Мұнда ауыл тұрғындарының қолы жете бермейтін гинеколог, хирург, тіс, мұрын, құлақ пен жүйке ауруларын емдейтін дәрігерлер ем жүргізуде. Түрлі талдау жасайтын зертхана мен күндізгі стационар бөлімі де жұмыс істейді. Бұрындары Ақшұқырда тіс доғдыры, УЗИ, рентген деген болған жоқ. Бәріне біз қалаға баратын едік. Енді қазіргі уақытта мұнда емделіп жүрмін, аяғымды да қаратам, доғдырлар бар, терапия бар, басқасы бар. Жақсы барлық жағдай жасалған. Мен өзім баламды алып келіп отырмын, қызымды осы жаққа сіз емдетуге. Біздің сайын ауылында бұндай емдететін жерлер жоқ, егер салынса жақсы болар еді. Енді осы жерге келіп мінекей емдетіп жатырмын, бүгін екінші рет келіп тұрмын. Анамды әкеліп тұрмын рентгенге түсіруге. Үлкен адам, жасы келген. Міне осындай ауылымызда бұрын қалаға қатынайтын еді үлкен адамдарды. Қазір міне ауылымыздан түсіріп, денсаулығын біліп, осы жердегі дәрігерлерге апарып, әрі қарай емімізді жалғастырамыз. 10 мыңдай тұрғыны бар ауылда жомарт жандар жетерлік. Былтыр кәсіпкерлердің қолдауымен 4 бірдей нысан халық игілігіне берілген еді. Биылда бірқатар жұмыстар атқарылмақ. Ауыл әкімдігі меценаттарды көгалдандыру ісіне тартуды көздеп отыр. Ағаш отырғызып, гүлзарлар егіп, шөлейтті өңірді жасыл желекке орамақшы. Гүлмира Әбішева, Ренат Досалиев, Маңғыстау облысы, хабар 24. Су спорты түрлерінен Испания ашық чемпионатының 2-ші жарыс күнінде қазақстандық Дмитрий Баландин біраз әдісімен 200 метрге жүзуде топ жарды. Және 2 минут 9 бүтін 131 секунд уақыт нәтижесімен Испания біріншілігінің жаңа рекордын тіркеді. Ал кеше Әділбек Мусин 50 метрлік қашықтыққа бутерфляй әдісімен жүзуден күміс жүлдегер атанған еді. Оның уақыт нәтижесі 24 секунд. Бұл турнир қазақстандықтар үшін Индонезияда өтетін жазғы Азия ойындарына дайындық іспеттес. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.